Шымкентке жұмыс сапарымен келген Қазақстан Республикасы ұлттық экономика министрі Әлібек Қуандыров қала шетіндегі Нұршуақ шағын ауданының инфрақұрылымдық жағдайымен танысты. Сондай-ақ қаламыздағы бұрынғы қорғасын зауытының аумағынан ашылып жатқан стандарт жеке индустриалдық аймағында болған министр шағын және орта кәсіпкерлікті дамыту мақсатында жасалып жатқан жұмыстарға өзінің оң бағасын берді. Өткен жылы таза ауыз суға қосылған Нұршуақ елді мекеніне ағымдағы жылы сапалы электр жарығы жеткізіліп, бүгінде абоненттеу жұмыстары жүргізілуде. Сонымен қатар Шалғайдағы шағынауданға биылғы жылы табиғи газ тарту жұмыстары басталғаны белгілі. Өтпелі құрылысқа қатысты сөз қозғаған тұрғындар жұмыс аяқталған көшелерге көгілдір отын беруді сұранып отыр. Бізге жаңа бөлінген қаражатты қайта-қайта біз кездесіп отырмыз. Осы жерде жиғаның бастығы бар, әкімшілік бар. Біз осы елді мекенде отырып, біз қиналып отырмыз. Пешке от жағатындай кейде бір үйлеріміз ыңғайсыз ондайға келмейді. Сол үшін біз мұздай таңда отыруға тура келді. Былтыр мен өткен жылы мұздай жерде отырдым, ауырып қалдым, денсаулығым жоқ. Мен мына жерде 70-тен аса адамның қолы бар мына жерде. Бір 70-шақты, 60-шақты адамның қолын жинап өтініш жасап жатырмыз. ЖКХ-ның несіне өткізгенбіз. Мынау әкімшіліктікі. Біздің жаңағы қалалық әкімге жазған арызымыз Айтенов мырзаның атына. Бірақ газ туралы. Бізге газды істеп беріңіздерші, биыл ақыр қаражат бөлінді ғой. Былтырдан бері мен барып жатырмын. Мысалыға жаңағы қол қойылды, бекітілді, қаражат бөлінді, пәлен бөлінді деген жиналыстардың бәрінде болып жатырмын мен. Бірақ жаңағы жазды күні бір екі ай тоқтап қалды. Біз оны білмей қалдық, тоқтап қалған себебі неден. Сол кезде ертерек қимылдағанда мүмкін сол қаражат бөлінген жерді мүмкін бекітіліп берер ме еді, осы уақытқа дейін қосып қояр ма еді. Бірақ әлі де болса кешеміз, біздің өтінішіміз осы газымызды, жылу жүйемізді жөндеп берсеңіздер, ретірек қосып берсеңіздер. Мысалыға, он үй жаурап бүйтіп отырғанша, бір екі үш үй болса да жылынып отырайық та болмаса, бәріміз бірдей 100% бүйтіп отырғанымызша. Қала шетіндегі шағын ауданның инфрақұрылымдық жағдайымен танысқан ұлттық экономика министрі жағдайды өз бақылауына алатынын жеткізді. Осы орайда Әлібек Қуантаров салаға бұрын соңды мұншалықты қыруар қаржы бөлінбегенін де сөз етті. Әрине нәтиже болады, ол тек қана біріншіден әрине халықпен кездесу және содан кейін индустриалдық және басқа объектілерді қарау. Себебі республикалық бюджеттен ірі қаражат бөлініп жатыр. Енді оны әрине бақылауға алып, қалай салынып жатыр, оны қарап, оның тиімділігін қарап, содан кейін қандай тиімділігі, содан кейін қандай қажеттілігі бар, болашақта оның бәрін қарастыру керек біздің жұмысымызда. Содан кейін жалпы осылай халықпен кездесу, жеке-жеке арнайы қандай проблемалар бар, қандай ұсыныстар бар үкімет жұмысына, оның бәрін біз қарастырамыз әрине. Енді күрделі мәселелерді шұғыл шешілетін деген, оның бәрін әрине оны шұғыл негізінде шұғыл шешеміз мүмкін акиматпен бірге, немесе оны жүйелі түрде, мысалы жүйелі ұсыныстар болса, оны біз де жұмысқа аламыз. Енді жалпы осы жобалар бойынша республикалық бюджеттен қаражат бөлініп жатыр. Содан кейін софинансирование жергілікті бюджеттен. Енді қазір бүкіл сол жұмысы ол акиматпен жүргізіліп жатыр. Әрине ол акиматтың бақылауында, акиматтың жауапкершілігі. Бірақ жалпы әрине себебі республикалық бюджеттен бөлінетін қаражатты оның тиімділігін қарап біз сол осындай бағытымен, осындай мақсатпен келіп тұрамыз. Әр өңірге енді мен айтқандай сол халықтан жеке арнайы тікелей осындай ұсыныстарды және проблемаларды есту үшін біз осы мәселелерді болашақта шешеміз деп ойлаймын. Сол себеппен тағы да қандай ұсыныстарыңыз бар, қандай проблемалар бар, сіз оны маған айтсаңыз, немесе даже менің құзыретіне кірмейтін, бірақ та басқа министрлікте құзыретіне кірсе, мен басқа министрлерге оны жеткіземін. Министрдің мегаполиске сапары стандарт жеке индустриалдық аймағында жалғасты. Шағын және орта кәсіпкерлікті дамытуға бағытталған жобаның іске асырылу мерзімі 2022-2023 жылдарға жоспарланған. Осы орайда дайын өндірісті парктер салуға 20 миллиард теңге жеке инвестиция тартылмақ.
На данный этап мы начали строительство. Стандарт жеке индустриалды аймағының жалпы ауданы 176 000 шаршы метр өндірістік және қойма үй жайларын құрайды. Мұнда тартылған инвестициялардың жалпы сомасы 70 миллиард теңгенің төңірегінде болмақ. Жоба 3 жылға есептелген. Іскер қала бағдарламасы бойынша әкімдікпен меморандум жасалды. Оның шеңберінде бірінші кезеңде әкімдік жалдау ақысын субсидиялайтын болады. Алдымен 75%, одан кейін 50%, үшінші жылы 25%. Біз бүгінгі таңда инфрақұрылым жүйелерін толық тартып аяқтадық. Жыл соңына дейін кәсіпкерлерді жайғастыратын боламыз. Жеке индустриалдық аймағындағы бірінші кезең ағымдағы жылға жоспарланған. 27 000 шаршы метр жерге 90 жоба тартылып, инвестицияның көлемі 4,5 миллиард теңгені құрамақ. Нәтижесінде 450 жаңа жұмыс орны ашылады деп күтілуде. Ал екінші кезең 2022-2023 жылдардың аралығында жүзеге аспақ. Ондағы игерілетін 103 000 шаршы метр жерге 345 жоба тартылып, инвестицияның көлемі 17,2 миллиард теңгеге жетеді деп көзделуде. Бұл ретте 1725 жаңа жұмыс орны ашылмақ. Аймақтағы үшінші кезең 2023 жылға жоспарланған. Игерілетін 49 000 шаршы метр жерге 160 жоба қолға алынбақ. Оған тартылатын инвестицияның көлемі 8 миллиард теңгеге жетіп, 800 жаңа жұмыс орны құрылмақ. Нәтижесінде стандарт жеке индустриалдық аймағының аумағында шағын бизнестің 595 жобасы іске асырылатын болады. Осы орайдағы инвестициялардың сомасы 29,7 миллиард теңгеге жетіп, 3000-ға жуық жаңа жұмыс орны құрылады деп жоспарлануда. Шымкент қаласында халықаралық ардагер энергетиктердің 11-ші форумы өтті. Шараны Қазақстан электромашина жасаушылар қауымдастығы мен Қазақстан ардагер энергетиктер кеңесі ұйымдастырып отыр. Оған Қазақстан және Ресей, Өзбекстан, Қырғызстан, Тәжікстан секілді ТМД елдерінің ардагер энергетиктері қатысты. Халықаралық жиын трансформатор шығаратын қаладағы ірі кәсіпорынды аралаудан басталды. Азия Трафо жауапкершіліктеулі серіктестігі Алагөм электр жабдықтарын шығаратын отандық өндірушінің құрамына кіретін, орталық Азиядағы трансформаторлық жабдық шығаратын ең ірі зауыт. Зауыттың негізгі өндіретін өніміне қуаттылығы 500 мегаватқа дейінгі кернеулі 35, 110, 220, 500 киловаттық класстағы майлы трансформаторлар мен автотрансформаторлар және реакторлар кіреді. Зауыттың жобалық қуаттылығы жылына 12 000 мегаваттан асады. Менің ең үлкен әсерім мақтан. Біздің елімізде қазақтың арасында осынша қанша тамаша азаматтар мынадай алып құрысып, соны іске қосып, бүгін еліміздің мақтанышы етіп жатыр. Біздің форумға келген адамдардың ішінде шетелден келгендерге әдейімен көрсетіп жүрдім. Көріңдер, айтып барыңдар, Қырғызстанға, Өзбекстанға, Россияға міне Қазақстан жетістер деп. Бұл мақсат сол, оның әсер дегенің сол. Ал енді мақсаты форум десең, бұл жылына бір рет болып тұратын форум біздерде. Біздің өзіміздің уставта айтылған. Биыл сәт түсіп осы Шымкентке келіп қалдық. Енді Шымкент қаланың өзі шұрайлы. Шымкент әр уақытта, кешіріңіздер, мен әр уақытта тартып тұратын қала ғой. Сонда мынау асанды жүрген адамдар біздің ұлан байтақ еліміздің түкір-түкірінен келген азаматтар. Бұлардың бәрі жай емес, бәрі маман. Бір кезде қара шашты өзің сияқты болған, қазір қасқай бақ шашты ағалары болған. Мына тәуелсіздікке дейінгі салынған көп алып энергетик құрылыстардың бәрі осылардың арқасында. Соны біз жылына бір рет жиналып, оның енді бір жағынан бірін-бірін көріп, танысу, жүздесудің өзі қандай қанибет қой. Сол үшін бір жағынан. Екінші жағынан біз енді мынау мәселен энергия саласында әлі шешілмеген мәселелер көп. Соны шырқыратып айтылатын біздер ғана. Ана жоғары жақтар қорқады, ана бастықтар. Біз енді ардагерміз, біз ешкім жұмыстан алып тастамайды, қорқып. Онда мәселе көп айналайын. Біз мәселен үш мәселе қарайық деп жатырмыз. Оның біріншісі, биыл осы айда 60 жыл толады. Қазақ СР министр энергетиканың 1962 жылы жаңада министр құрылған. Сол заманнан бастап, мынау Қазақстанның алып энергетикасы үлкен қарышпен дамыған заман кез болған. Соның бәрі тарихтан ұмытылып бара жатыр ғой. Соны еске салайық. Мынау жастар көрсін. Мына бүгінгі энергия саласын басқарып отырғандардың ойына тағы да салайық. Қандай еңбек атқарылған деген сонда оймен бір тема қарадық. Екінші, мына профсоюз басы келді. Осында Орекен Бекбас деген азамат. Профсоюздің енді білесіздер ең бірінші мақсаты еңбекші халықтың қамын ойлау, дұрыс жұмыс жағдайын жасап беру.
мына кийин кешегин дурустап алмага. Мына жетканда камкорлук керек кой. Сонун барын камкор сор жигит. Сонун үлкөн даклары болот, сону талкылайбыз. Вот. Сонан кийин энди мына Азия Траф заводунун өз тааныштырып презентация деди, сону жасай жигиттер. Энди мына көргөндөн алган эсери жетип жатır. Форумда саланын бир катар өзөктү маселелери талкыланды. Атап айтканда электр энергетика инфраструктурасынын тозуу, электр энергиясынын тапшылыгынын басты себептери жана кубаттардын жеткиликсиздиги аңгимеге аркау болду. Азыр эл аумагы боюнча желилердин 80% эскирип кеткен. Президентибиз Касым Жомарт Токаев халыкка жолдоосунда желилер менен кубаттардын тозуу кем дегенде 15% дейинге азайтуу керек деди. Сондай ак президент 24 казан күнү Астанада өткөн жыйын барысында газ жана энергетика саласында электр желилеринин үздүксүз жумуш иштеүү менен жаңа кубат өндүрүү жолдорун жасоодо тапшырды. Бүгүн мына Шымкент каласында Азия Трафо заводунда бүгүн мына энергетиктер одагынын жана электромашина жасоо одагынын бирге ассоциациясы менен бирге өткөрүп жаткан форум иш-чара өткөрүп жатırбыз. Энди бул иш-чаранын басты максаты мына бүгүн энергетика саласында, электр энергетика саласында турган үлкөн жана сурактар жана проблема дейбиз го. Сол проблемаларды сол шешүү. Онун неге деп айтсаңыздар, бүгүнкү күнгө кече болсо өздөрүңүз көрүп отурсуздар. Электр энергиянын 70% халыкка, элге жетпеуи, жаңа станцияларды салуу маселесин оо тек гана биздин Казакстанда гана эмес, аны уже өзүбүз биздин президентибиз үлкөн маселе көтөрүп жатır. Булай айтсак бир национальный дейбиз го, улуттук проблема деп айтууга болот. Неге десеңиздер, ал проблема тек гана мына халык эмес. Кеосунда элимизге инвесторлор деп келип, завод салып, башка өзүбүздүн отандык инвесторлор завод салып, мына салып жагында электр энергия менен өзүн заводун камтамасыз этүү керек. Сол кезде сол электр энергиянын жетишпеулүгү сонун өтө үлкөн кауп тийгизип отур. Я сол проблемаларды бүгүн талкылап, сонун шешимин айтып кетүү. Ол онун бир бүгүнкү күнгө тез шешими, биринчиден тез шешими ол бүгүнден баштап проектнын сметный документация жиймиз го, жобаларын жасоо керек, үлкөн жаңа станциялар салууга. Ол бир. Экинчиден мына подстанцияларды жаңа электро жабдыктарды ауыстыруу, дер кезинде ауыстыруу мына эскиленген 40-50 жыл жумуш жасап жаткан трансформаторлор баарлыгын ауыстыруу. Неге десеңиздер, онун баары азыр иштен чыгып жатır. Онун баары өзүнө электр энергия өзүнө потреблениеси өзүнө кол жана трансформаторлор да жанагыдай башка да жабдыктардын баарын ауыстыруу керек. Үчүнчү шешим мына атомный электростанция дейбиз го. Сол атомный электр эгерде биз энергетикалык независимый дейбиз го, тәуелсиздик энергетика жагында тәуелсиздик эл болгумуз келсе, онда атомный электростанция салуу кажет. Ол бизге элге керек, ол 30-40-50-100 жылга керек зат болот. Осы тұста Қазақстан электр машина жасаушылар қауымдастығы ескі қуат трансформаторларын жаңасына ауыстыруды ұсынып отыр. Ол үшін импорттың қажеті жоқ. Отанымызда жабдық әзірлейтін өндіріс орындары мен тиісті технологиялар жеткілікті. Бұл күрделі тақырыптардан бөлек отандық және шетелдік ардагер энергетиктер сала тарихы мен кәсіподақтың актуалды мәселелері бойынша да баяндама жасады. Абай ауданының бюджеті соңғы 5 жылда 24 есеге өскен. Бұл туралы аудан әкімі Бұхарбай Парманов бұқаралық ақпарат құралдары өкілдеріне берген сұхбаты барысында мәлімдеді. Сондай-ақ негізгі көрсеткіштерге егжей-тегжейлі тоқталған аудан басшысы атқарылған жұмыстарды да айтып өтті. Жылдан жылға өскен бюджет қаржысының басым бөлігі аудандағы инфрақұрылым мәселесін шешуге бағытталған. Нәтижесінде аталмыш аудан халқын таза ауыз сумен қамту көрсеткіші ағымдағы жылы 100%-ға жетеді деп жоспарланса, сапалы электр жарығының жыры да биылғы жылдан қалмай толығымен шешімін таппақ. Ал көгілдір отын мәселесі 91% төңірегін құрайды деп күтілсе, кәріз жүйесінің көрсеткішін біртіндеп жақсарту жолға қойылған.
мемлекет башысы Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың Қазақстан халқына арнаған әділетті мемлекет бір тұтас ұлт берекелі қоғам атты жолдау аясында Абай ауданы аумағын атқарып жатқан жұмыстарды баяндауға рұқсат етіңіздер. Енді өздеріңізге белгілі Абай ауданының аумағы 49.700 гектар жерді құрайды. Халық саны 322.911. Аумақта 34 елді мекен мен орналасқан. Оның ішінде 453 көпқабатты тұрғын үй мен 258 аула бар. Жалпы енді біз енді қазіргі заман бюджетке тоқталып өтетін болатын болсақ, Абай ауданында жалпы 2017 жылы 22 миллиард 600 миллион теңге бюджет бөлінген болатын болса, 22 жылы 110 миллиард 800 миллион теңгеге өсіп отыр. Жалпы енді ауыз суға 2017 жылы 280 миллион теңге қаржы бөлінсе, 2022 жылы 5.2 миллиард теңге 18 есеге өсіп отыр. Электр жарығы 2017 жылы 864 миллион теңгеден 5.2 миллиард теңгеге бөлініп 6 есеге. Табиғи газ 106 миллион 400 мың теңгеден 5.3 миллиард теңге 50 есеге. Кәрізге жүйесіне 1.1 миллиард теңгеден 1.4 миллиард теңге 0.7 есеге. Абаттандыру 100 миллион теңгеден 956 миллион теңге 9.5 есеге өсіп отыр. Жол 1 миллиард 700 миллион теңгеден 2.4 миллиард теңге 1.5 есеге өсіп отыр. Жарықтандыру 91 миллион теңгеден 5 миллиард теңге 54 есеге өсіп отыр. Санитарлық тазалық 186 миллион теңгеден 2 миллиард 600 миллион теңгеге бөлініп 13 есеге өсіп отыр. Жалпы әлеуметтік салаға 18 миллиард 100 миллион теңге қаржы бөлінсе, 2022 жылы 75 миллиард 300 миллион теңге қаржы бөлініп 4.1 есеге өсіп отыр. Бұның барлығы енді Абай ауданында бүгінгі бюджеттің өсіп отқанын көрсетіп отыр. Жалпы енді негізгі көрсеткішті тоқтататын болсақ, енді жалпы мына өнеркәсіп саласында 2021 жылы 785.4 миллиард теңге қаржы қала бойынша болса, 2022 жылы 61 миллиард 800 миллион теңге Абай ауданының еншісінде болып отыр. Инвестиция 32 миллиард теңгеге, құрылыс жұмыстары 3.9 миллиард теңгеге, тұрғын үй 65.300 шаршы метрге, бөлшек сауда 71 миллиард 300 миллион теңгеге өсіп отыр. Бұның барлығы Абай ауданының бүгінде әлеуметтік экономикалық дамуының көрсеткіштерінде болып отыр. Жалпы бүгінгі күнде өздеріңізге белгілі, Абай ауданында үлкен индустриалды аймақ салынып, қазір қолға алынды. Бұл енді мынау стандарт жеке индустриалды аймағы, ол 118.8 гектар жерді құрайды. Ол жерде барлық инфрақұрылымда қол жетімді. Жалпы нәтижесінде 30 миллиард теңгеден астам инвестиция жұмсап, 3000 адам жұмыспен қамтылды деп жоспарланып отыр. Бүгінгі күнде бұл жұмыстардың барлығы басталынып, жұмыстар жүріп жатыр. Ауыз сумен қамтамасыз ету бойынша енді бізде 34 елді мекеннің бүгінгі күнде 33 елді мекені толық ауыз сумен қамтамасыз етілген. Бір елді мекенге құрылыс жұмыстары жүріп жатыр. Бұл енді осы биыл жыл соңына дейін беріледі. Жалпы 2020 жылы ауыз сумен қамтамасыз ету көрсеткіші 73% болып, 1.9 миллиард теңге қаржы бөлінген. 21 жылы 97%-ға жетіп, 6.9 миллиард теңге қаржы бөлінді. 22 жылы енді 5.2 миллиард теңгемен жалпы биыл жылдың соңына дейін біз енді Абай ауданындағы 34 елді мекен 100% ауыз сумен қамтамасыз етілетін болады. 20 жылдан 22 жылға дейін ауыз суға Абай ауданында 14 миллиард 100 миллион теңге қаржы бөлінді. Мына жерде енді слайдта көріп отырсыздар, біз енді 2021 жылы Жаңаталап, Ынтымақ, Ақтас 2, Нұршуақ, жаңа Тұрлан елді мекендерін қамтамасыз еттік. Қазіргі кезде енді Құрсай және Арғымақ, Агрофирма Қарасу елді мекендеріне құрылыс жұмыстары жүріп жатыр. Кәріз жүйесі бойынша қазіргі кезде енді 34 елді мекеннің Абай ауданында 8 елді мекені ғана кәріз жүйесімен қамтылған, 26 елді мекен қамтылмаған. Жалпы қазіргі кезде біз енді 22 жылға мына Самал 3-те және солтүстік батыс бөлігінде қазір жұмыстар жүріп жатыр. Сонымен қатар 23 жылы 112 орамды қамтылатын болады. 24 жылы Қорғасын 1, 2, Жайлау, Ақниет, Қызылжар, Жиделі, Агропром, Қатынкөпір, Ынтымақ батыс бөліктері 25 жылға қарай Қорғасын 1, 2, Жайлау, Ақниет, Қызылжар елді мекендеріне жұмыстар жүргізілетін болады. Жалпы енді 25 жылға қарай кәрізбен қамту көрсеткіші 59%-ға жету жоспарланып отыр. Ауданда көше жарығының жағдайы да соңғы жылдары жақсарып келеді. Биылдың өзінде 140 көшеге жарық шамдары орнатылса, аумақты интернет желісімен қамту деңгейі де өскен. Ал ирригациялық арық 21 көшеде жүргізіліп, қар мен жаңбыр маусымына дайын тұр. Аудан басшысының айтуынша, ағымдағы жылы жаңа индустриалды аймақ ашылмақ.
Elektr қуатымен қамтамасыз ету бойынша 34 елді мекеннің 31 елді мекені электр қуатымен қамтамасыз етілді. Бүгінгі күнде енді 2 елді мекенде ішінара жұмыстар жүргізіліп жатыр. 3 елді мекенде құрылыста жүріп, биыл жылдың соңына шейін бұл елді мекендердің бәрі қамтамасыз етілетін болады. 21 жылы даму қамту көрсеті 96%-ға жетіп, 1.8 миллиард теңге қаржы бөлінген. 2022 жылға 5.2 миллиард теңге қаржы жұмсалып, 100% биыл енді осы толық сапалы электр энергиямен қамтамасыз етіледі. Биыл енді Нұршуақ, Жаңаталап және батыс бөліктері қамтамасыз етілетін болады. Жалпы 21 жылдан 22 жылға қарай электр жағымен қамтамасыз ету бойынша 7.2 миллиард теңге қаржы бөлінді. Енді мына енді электр энергиясының енді бұл толық қамтамасыз етуінде өздеріңіз жақсы білесіздер, мына біз енді Бозарық подстанциясы іске қосылды. Бұрындары енді бұл подстанция іске қосылмастан қыс кезінде көптеген елді мекендерде электр жарығы жетпейтін болатын. Қазіргі кезде бізде мында енді Ақжар подстанциясы 110 киловаттық іске қосылып, 6.6 миллиард теңге бөлініп, қазіргі кезде мына барлық орамдардың бәрі Абай аудандарында қамтамасыз етіліп жатыр. Сонымен қатар енді қазір мына енді Ынтымақ подстанциясы құрылыстары басталайын деп жатыр. 110 киловаттық, ол енді 22 жылы басталып, биыл басталып 25 жылы аяқталады. Оған 11 миллиард теңге қаржы бөлініп жатыр. Табиғи газбен қамтамасыз ету бойынша 34 елді мекеннің 24 елді мекеннің толық табиғи газбен қамтамасыз етілген. Оның ішінде 10 елді мекенде және 1 елді мекеннің жаңа құрылысында жұмыстар жүргізіліп жатыр. 21 жылғы біздің көрсеткішіміз 70% болып, 106 миллион 400 мың теңге қаржы бөлінді. 22 жылы қазір енді жылдың соңына шейін 91%-ға жеткізіп, 5.3 миллиард теңге қаржы бөлінді. Сонымен қатар енді 23 жылға қарай 97%, 24 жылы толығымен Абай ауданының елді мекендері 100% газбен қамтамасыз етілетін болады. Жалпы 20 жылдан жылдың соңына шейін 5.4 миллиард теңге қаржы бөлінді. Жылдың 25 жылдың соңына қарай 100% осы елді мекендердің бәрі табиғи газбен қамтамасыз етіледі деп жоспарланып отыр. Енді мына көлік инфрақұрылымдары бойынша біз енді ауданымызда 134 шақырым жолдарымыз бар. Бұның ішінде 125 шақырымды құрайтын көшелеріміз бар. Сонымен қатар магистралдық 28 көше, бұл 145.4 шақырымды құрайды. Ішкі орамды көше 997 көше 889 3 шақырымды құрайды. Оның ішінде асфальт жолы 651 шақырым, ол 63.4%. Тас жолдар 352 көше 34.8%. Және топырақ жолдарымыз бар 22 көше, ол 2.1%-ді құрап отыр. Жалпы 22 жылы 56 шақырым жол пайдалануға беріледі. Бұл 39 жоба 2.4 миллиард теңге қаржы жұмсалынып отыр. Сонымен қатар енді жалпы Абай ауданында өздеріңізге белгілі, бүгінгі күнге дейінгі инфрақұрылым мәселелері өте қиындық туындаған. Енді бізде мына енді ауыз суға 14 миллиард 200 миллион теңге бөлінді. 2022 жылы 4 елді мекен, 21 жылы 5 елді мекен, 22 жылы 1 елді мекен толық қамтамасыз етіледі. Электр жарығына 7.2 миллиард теңге қаржы бөлініп, 21 жылы 5 елді мекен, 22 жылы 3 елді мекен толық қамтамасыз етіледі. Абай ауданының аумағында орналасқан елді мекендердің басым дені Шалғайдағы шағын аудандар екендігін ескерсек, ондағы жолдың жағдайы біртіндеп жақсарып келеді. Ағымдағы жылы 56.2 шақырым жолға асфальт төселіп, халық қатысатын бюджет жобасы аясында 32 үй ауласа баттанған. Бұл ретте ойын алаңшаларының көбі қала шетіндегі елді мекендерде орналастырылған. Аудан әкімдері 9 айда атқарған жұмыстарын қорытындылауды бастап кетті. Алғаш болып Еңбекші ауданының әкімі Досбол Есілбек бұқаралық ақпарат құралдары өкілдерінің басын қосып атқарылған жұмыстарды баяндады. Сөзіне сенсек, ауданға қарасты 35 шағын аудан мен елді мекеннің 96.5% сапалы электр жарығымен қамтылған. Ал көгілдір отын әр үйге жететін кезде алыс емес дейді. Толығырақ әріптесім әңгімелесін. Еңбекші ауданында 66 мыңнан аса абонент бар. Тұрғын үйлерді сапалы электр жарығымен қамту мақсатында биыл шеткі елді мекендерде электр желісі тартылды. Нәтижесінде Бадам, Қаратөбе, Абдулабад, Маятас, Айнатас елді мекен тұрғындары жарықпен қамтылмақ. Қазіргі таңда абоненттеу жұмысы жүріп жатыр. Ауданға келетін болсақ, ауданда негізгі инфрақұрылымға келетін болсақ, ауданның негізгі халықтың шоғырланған аумақтарында инфрақұрылым толық қамтылған. Енді бізде жаңа айтқанда қосылған елді мекендер бар, сол елді мекендер бойынша инфрақұрылымның
арнайы қаланың даму 5 жылдық жоспары бекітілген. Сол 5 жылдық жоспарға сәйкес біз Қазақстанда жұмыстар атқарудамыз. Енді жалпы атап айтатын болсақ, ауыз сумен 94.5%-ға, электр жарығы 96.5%-ға, табиғи газ 97%-ға, кәр жүйесі 27%-ға, асфальт жол 71.5%-ға қамтылған. Жаңа айтқандай, даму жоспарына сәйкес қазір әр сала бойынша тоқталып өтеп. Енді ауыз суға келетін болсақ, жалпы аудандағы 66.283 абонент бар. Ол жаңа айтқандай 94.5%-ға қамтылу көрсеткіші көрсетіп отыр. Бізде жаңа қосылған 6 елді мекендегі атап айтатын болсақ, Қарабастау, Жұлдыз, Қаратөбе, Тоғыз, Жыланбозған, Айнатас аумақтарында жалпы 2312 абонентке қазақстанда ауыз су жүргізу бойынша жобалық сметалық құжаттама әзірленген. Жыл басынан бері қазақстанда мемлекет сатып алу конкурсы жүргізіліп, қазір Сарыағаш аман мердігер мекемесі анықталды. Енді мына слайдта көрініп тұр, өздеріңізге белгілі. Мына осы 6 елді мекенге қазақстанда Айнатас 9 тұрғын алаптарында ұңғыма қазу жұмыстарын жүргізді. Скважина дейміз ғой. Содан кейін қазір Қарабастау ең үлкені, біздегі Қарабастау елді мекені. Жалпы бұл жерде 1400 дей абонент бар. Бұл абоненттерге ауыз су тарту бойынша жұмыстар қарқынды бастауда. Бұл жұмыстардың бәрі 2023-ке өтпелі. 2023-те осы қосылған елді мекендегі тұрғын алаптарда толық сапалы ауыз сумен қамту көрсеткіштерін 100% жеткізу жоспарымызда бар. Енді электр жағына келетін болсақ, жалпы аудандағы 35 шағын аудан мен тұрғын алаптардағы электр жүйесінің қамту көрсеткіші 96.5%, жекеме жүйеде 2.5%-ға, ал қамтылмаған 1%. Бұл жаңа құрылыс учаскелері. Жалпы абонент саны 66.283. Бұл 9 тұрғын алаптар құрылады. Атап айтатын болсақ, Абдалабад тұрғын алабы, Тұрдабад, Бадам, Оңыстык, Қаратөбе, Тоғыз, Маятас тұрғын алаптары. Жалпы 1425 абонент бар. Қамтылмаған жаңа учаскедегі Бадам, Қаратөбе, Абдалабад, Маятас, Айнатас елді мекендерде жалпы 678 абонент бар. Бұлар бойынша да қазіргі таңда мердігер мекеме анықталды. Жұмыстардың бәрі слайдта көрініп тұрғандай 100% толық аяқталды. Қазіргі таңда бұл аумақтарда абоненттеу жұмыстары жүруде. Жыл қорытындысымен жекеменшіктегі толық жаңадан ауысып, тұрғындарға сапалы электр светі жарығы берілетін болады. Енді табиғи газға келетін болсақ, ауданда табиғи газ жүйесімен қамту көрсеткіші мемлекет жүйедегі 86.4%, жекеменшікте 4.3% құрайды, қамтылмаған 9.3% бар. Мемлекет жүйемен қамту көрсеткіші 2020-2025-ке дейін толық қамтамасыз көрсеткіші 100% жеткізу жоспарымыз енгізіліп отыр. Қазіргі таңда 5 елді мекеннің жаңа құрылысындағы жалпы 3739 абонентке, атап айтқанда Қарабастау, Жұлдыз, Жалын, Қаратөбе, Оңыстык тұрғын алаптарында Қазақстанда жобалық сметалық құжаттамасы әзірленуде. Жыл қорытындысымен осы аумақтарда эксперттен шыққаннан кейін 2023 жылы бұл аумаққа табиғи газ тарту бойынша бюджеттен қаржы бөлуге жұмыс атқаратын боламыз. 2025-ке дейін аудан бойынша толық 100% қамту көрсеткішін жеткіземіз деп жоспарлап отырмыз. Енді кәріз жүйесімен қамтамасыз етіп келетін болсақ, жалпы қамту көрсеткіші 57% құрайды. Қазақстанда Ұлағат шағын ауданында 2248 абонент, жоба құны 1.4 миллиард теңгені құрайды. Мердігер мекеме Әлемстрой. Қазақстанда солтүстік шығыс шағын ауданындағы 480 абонент кәріз жүйесінің құрылыс жұмыстарын жүргізуде. Нысан құрылысы 2022 жылдың желтоқсан айында жыл қорытындысымен аяқтау жоспарланып отыр. Сонымен қатар Мирас, Шапағат 2 шағын аудандарда құрылыс жұмыстары 2023 жылға өтпелі. Бұл аумақтарда қазіргі таңда жұмыстар басталды. Әр слайдта қазір көрсетіп тұр қанша пайызбен қазір жұмыстар атқарылып жатқаны. Сонымен қатар Жұлдыз тұрғын алабында бізде 27 көпқабатты тұрғын үйіміз бар. Бұл аумақтарда өзекті мәселе болып келген осы кәріз жүйесі. Қазақстанда бұл аяқтауда жұмыстар басталып өзінің тиісті деңгейіне жетіп жатыр. Жыл қорытындысымен аяқталу жоспарда бар.
Енді бұл аумақтарда абоненттік жұмыстары 2023-тің басынан бастаймыз деп жоспарланып отыр. Енді автожолдарға келетін болсақ, жалпы ұзындығы 720 шақырым құрайтын 611 даңғылдар бар. Жолдардың жалпы ұзындығы 502 шақырым құрайды. Шақырымы асфальт, 181 шақырымы тас жол, 19 шақырым топырақ құрайды. Жолдардың жағдайын жақсартуға жылдан жылға жақсы көңіл бөлініп келеді. Мысалы, былтырғы жылы 4 магистралт және 53 қалашылық асфальттау жөндеу жұмыстар жүргізді 2021 жылы. Ағымдағы жылы 132 көшеге қаржы қаралып отыр қазақстанда. Қазір 131 көшеге асфальттау жұмыстарын бәрі толық аяқталды. Бір Сайрам аумағында Сайрам су өзенінде қазір көпір құрылысы жұмыстары аяқталды. Осы аумақта бір көшеміз қалып тұр қазір. Сол көшеге асфальт төсегеннен кейін біз толық жоспарланған көшеміз бәрі асфальттанатын болады. Сондай-ақ ауданда табиғи газбен қамту көрсеткіші мемлекеттік жүйеде 86%-дан сәл асады, ал 4.3% жекенің меншігі. Аудан басшысы 2025 жылға дейін абоненттерді көгілдір отынмен қамту көрсеткішін 100%-ға жеткіземіз деп отыр. Сондай-ақ ауданда кәріз жүйесінің мәселесі өзекті. Қазіргі таңда аумақтың 57% ғана қалдық су жүйесімен қамтылған. Мәселені оңтайландыру мақсатында шеткі шағын аудандарда құрылыс жұмыстары жүргізілуде. Жалпы 2021 жылға дейін негізгі күш инженерлік инфрақұрылыммен қамтуға жұмсалып келді. Себебі халықтың бірінші кезекте сұрайтыны ауыз су, жарық, газ, жол мәселесі болатын. Бүгін таңда инфрақұрылым негізгі бағыттарын қамту көрсеткіші 90%-дан жоғары болып тұр біздің ауданда. 2021 жылы жарықтандыру бойынша жақсы көңіл бөлініп 18 көшені жарықтандырылды. Ағымдағы жылы біздің жоспар жыл қорытындысымен 34 көшені жарықтандыру жоспарымызға енгізіліп отыр. Жарықтандырылатын көшелердің саны 1.8 есеге артатын болады. Бұл көрсеткіштер өздеріңізге белгілі. Негізгі әлеуметтік нысандар орналасқан мектеп, балабақша, аурухана орналасқан негізгі халық көп жүретін аумақтарды бірінші кезеңге қойып отырмыз. Енді ирригациялық жүйеге келетін болсақ, өздеріңіз белгілі, күз кешегі өзі де байқалып отыр. Нөсер жаңбыр жауған кезде ирригация арықтарымыз көп жерден уже толып қалу, өту көздері жоқ, жүйелері тоқтап қалған уақыттар болған. Бұл бойынша қала әкімі өзінің тікелей тапсырмасы бар. Зерделеу жұмыстарын қала әкімінің тікелей тапсырмасына сәйкес зерделеу жұмыстарын жүргіздік. Жалпы 52 мекенжай анықталды жыл басынан бері. Осы 52 мекенжайдың қазақстанда 21-іне арнайы қаржы қаралып, осы 21 мекенжайдың қазақстанда 15-і толық аяқ ирригация арықтары орнату жұмыстары жүргізді. Енді кешегі жаңбыр, түндегі жаңбыр нәтижесін беріп отыр. Осы істелген ирригация арықтардан су жиналу, или су алу аумақтар орын алған жоқ. Біздегі көрсеткішке қалған аумақтар, ол бойынша да бізде арнайы кезекшіліктер орнатылды, бекітілді. Түнімен осы арнайы техникамен осы қалған аумақтарда да су сору, судың көзін ашу бойынша арнайы жұмыстар атқарылды. Енді 25-ші жоспарға дейін кезең-кезеңімен біз жоспарымыз бар қалған аумақтарда да ирригация арықтарының жүйесін жаңарту бойынша. Енді абаттандыруға келетін болсақ, жалпы ауданымызда 651 көп қуат тұрғын үйлер бар. Оны 435 аулаға біріктіргенбіз. Көп қуат тұрғын үйлердің 2011-2020 жыл аралығында кезең-кезеңмен абаттандырылған. 2021 жылдан бастап абаттандыру жұмыстары халық қатысатын бюджет жобасы аясында жұмыстар атқарылды. Енді президентіміздің айтқандай, халыққа өздерінің қажетті ауылларын абаттандыру, көшесін жарықтандыру қажетті болатын болса, өздері ұсыныс берсін деп отыр. Осы ұсыныстың негізінде 2021 жылы халықтың өзі ұсыныстарды, өтініштерді осы халық қатысатын бюджет жобасы аясында қабылданып, арнайы тиісті жұмыстар атқарылды. Енді жалпы айтатын болсақ, 2021 жылы халық қатысатын бюджет жобасы аясында 41 көп қабатты үйлердің аулары абаттандырылып, заман талабына сәйкес балалар алаңшасы орнатылды. Жәндегі воркаут дейміз, тренажер дейміз, балдардың қауіпсіздігіне сәйкес пластиктен, резинадан арнайы элементтер орнатылды. Енді осы жоба аясында жалпы осы ағымдағы жылы 73 көп қабатты тұрғын үйдің ауласы абаттандырылып, сонымен қатар 6 жеке сектордағы елді мекендегі аумақтарында осы балалар алаңшасы орнататын болады. Қазақстанда бұл жұмыстар қарқынды жұмыстар жүруде. Бұл жоба бойынша жалпы 49 жоба іске асуда. Олардың бірінші кезеңде 37 жоба
жұмыстарын өзі аяқтау сатысында осы айдың қорытындысымен толық аяқталып, қабылдау жұмыстарын жүргіземіз. Осы қабылдау нәтижесінде тұрғындарға осы балалар алаңшасын тапсыратын боламыз. Сонымен қатар екінші кезеңге де 12 жоба іске асып отыр. Бұл 12 жобаңда 21 көпқабатты үйдің ауласы абаттандырылып отыр. Қазірде бұл жұмыстар келесі айдың қорытындысымен толық аяқталу көзделіп отыр. Енді осы жоба аясында бізде арнайы конкурстар халықтың арасында жүргізілді. Жалпы тұрғындардың конкурс нәтижесінде 138 өтініштер мен ұсыныстар келіп түсті. Ол осы 138 жоба сәйкес Қазақстанда жерге орналастыру, бос емес сметалық құжаттау әзірлеу жұмыстары атқарылды. Сонымен қатар халықтардың осы жоба аясында 138-ге дауыс беру тұрғындарында өтініштер қабылданды. Тағы бір осы сіздер пайдалана отырып тағы бір ұсыныстар айтатын. Осы халық қатысатын жоба аясында кімнің дауысы көп болады, бірінші кезеңде сол бюджеттік ұсынымға сол ұсынатын болады. Сол үшін тағы бір осыны ескере кеткен дұрыс деп ойлаймын. Енді бұл жоба аясында 2023 жылы 20 Қазақстанда жобамыз дайын тұр, сметалық құжаттамасы деп бюджеттік өтімде берілді. Бұл жұмыстар жалғасын табатын болады. Енді сонымен қатар спорт алаңшаларына келетін болсақ, ашық жалпы 2011-2021 жылы жалпы 103 ашық спорт алаңшасы орнатылған. Ағымдағы жылы 4 спорт алаңша орнату және 5 спорт алаңша қайта жөндеу жұмыстары жүргізілді. Осы айдың қорытындысымен бұл да тұрғындарға пайдалануға берілетін болады. Енді өздеріңіз сайтта көрсетіп тұрғандай мекенжайын бәрі толық көрсетілген мына жерде қай аумақтарда. Осы жоба спорт алаңшаларында Қазақстанда бізде сметалық құжаттама әзірлеу бойынша арнайы жобамыз дайындалуда. Айта өтейік, бақ өкілдерімен кездесу барысында Досбол Есілбек аудандағы жол мәселесіне де тоқталды. Сөзінше биыл 86 шақырымды құрайтын 132 көшеге жөндеу жұмыстарын жүргізу жоспарланыпты. Нәтижесінде 131 көшеге асфальт қабаты төселіп, пайдалануға берілген. Үй жануарлары арасында жұқпалы аурулардың алдын алу жұмыстары қарқынды. Шымкент қалалық ауыл шаруашылығы және ветеринария басқармасының бұл бағытта жоспары жүйелі. Жыл басынан бері қауіпті ауруларды залалсыздандыру жұмыстары жайлы келесі бейнематериалда. Ветеринариялық қауіпсіздікті сақтау басқарманың басты міндеті. Шымкенттік ветеринарлар 29 түрлі ауруға диагностика жүргізген, оның ішіндегі негізгі таралу қаупі басым 14 түрлі ауруға вакцинация жұмыстарын жүргізген. Жалпы енді мынау бізде басқармада өздеріңіз білесіз, негізінен министрлікпенен, салалық министрлікпенен, осы әкімдікпенен жалпы бекітілген 5 негізгі, 6 қосымша біздің көрсеткіштеріміз бар, индикаторларымыз былайша айтқанда ол мынау жалпы өнім осы ауыл шаруашылығы саласындағы, оның ішінде мынау мал шаруашылығы өнімдері, егін шаруашылығы өнімдері, одан кейін екіншісі еңбек өнімділігі, яғни производительность труда дейді орысша айтқан кезде. Сосын барып мынау осы салаға салынған инвестиция, одан кейін барып мынау экспорттың үлесі осы ауыл шаруашылығы агроөнеркәсіп кешеніндегі, одан кейін барып соның ішіндегі мынау қайта өңделген экспорттың үлесі. Яғни осы көрсеткіштерге қол жеткізу бойынша біз жұмыстар атқарамыз. Енді биылғы таңда мынау еңбек жалпы өнімге келетін болса, мынау егістік бізде 30-да 1000 гектар игеріліп, қазір толық жиналып бітті. Енді келесі жылдың жұмыстары жүргізіліп жатыр. Енді оны атап айтқан кезде 90-да 1000 тонна өнім жиналып күтілсе, 90-да 4000 тонна қазір өнім жиналды. Оның ішіндегі дәнді дақылдар біздегі 14-те 3000 гектарға егілген жалпы. Одан кейін барып майлы дақылдар, яғни мақсары, одан кейін барып мал азық дақылдар, сосын қауын, қарбыз, банақ, көкөніс, сол сияқты тағы да қосымша өнім түрлері бізде толығымен жиналып бітті қазір. Бұған мемлекет тарапынан біраз қолдаулар көрсетілді, өздеріңіз білесіздер. Оның ішіндегі атап өтетін болсам, мынау жылыжаймен қосқанда жалпы мына минералдық тыңайтқыштарды субсидиялау, яғни мынау кеткен шығындарының бір 40% мемлекет тарапынан өтеу жүргізілді. Сонымен қатар мынау егістік көктемгі жұмыстарына, күзгі жұмыстарға мынау жиын терім және келесі жылдың мынау
жерді дайындау жұмыстарына, яғни айдау жұмыстарына жалпы 2000 тонна жеңілдетілген жанар жағармай бөлінді, яғни дизель отыны. Ол енді биыл білесіздер, осындай маусымдық кезеңде өзі тапшылықтың болдырмау мақсатында осы шаруаларға қазір толық қан жеткізіліп, ешқандай жұмысына кедергі болмай, толық өздерінің жұмыстарын атқарып шықты қазіргі таңда. Сонымен қатар тұқым шаруашылығы бар осы егістік саласында, яғни жылыжай тұқым қосқан кезде жалпы бізде тұқым саласына одан кейін барып көшеттерге биылғы таңда егілген құлпынайдың көшеттері бар, алманың көшеттері бар және де тағы да басқа тұқымдар осы біздің мемлекеттің тарапынан субсидияланды. Яғни осы негізгі бағыттар бойынша мемлекеттік қолдаулар көрсетілді бұл жерде бағытта. Сонымен қатар екінші саламыз ол яғни мал шаруашылығы. Мал шаруашылығы әрине енді жалпы қазір бізде 80 мыңға таяу ірі қара мал бар, 90 мыңға таяу ұсақ мал бар, одан кейін бар 15 мыңнан асатын жылқымыз бар. Энзотиялық ауруларға қарсы іс-шаралар көлемі де ауқымды. Қала аумағындағы барлық қоражайларға санитарлық жұмыстар жүргізілген. Кенеге қарсы бүрку жұмыстары екі кезеңнен тұрады. Кене ауру тасымалдаушы болғандықтан жайылым жерге де көктемгі және күзгі бүрку жұмыстары жүргізілген. Сонымен қатар енді бұл мал шаруашылығындағы енді өздеріңіз білесіз, ветеринариялық қауіпсіздікті сақтау ол біздің негізгі бір жұмыстардың бірі. Ол соған қарсаңында біз 29 түрлі ауруменен оған диагностика жүргізіп, 14 түрлі ауруға жалпы вакцинация жасалынады, яғни алдын алу шаралары. Сол бойынша биылғы меженің негізгі аусыл, сібір жарасы, қарасан, нодулярлы дерматит осы жұмыстар бойынша жалпы осы жылдың соңына шейінгі 100%-ның бір 70-80%-ын біз қазір жұмыстарды орындадық, яғни ол жоспарлы түрде жүргізіліп жатыр қазір. Жылдың соңына шейін осы жұмыстарды толығымен аяқтайтын боламыз. Яғни ол жерде қан алу, оның диагностикасын жасау, сонымен қатар оған вакцинацияны уақытылы енгізу. Одан кейін бар энзотиялық жұмыстар бар, яғни бүрку, кенеге қарсы. Кене дегеніміз ауру тасымалдаушы болып табылады, сондықтан оларға қарсы бүрку, залалсыздандыру, яғни обработка дейміз сол жұмыстарды. Ол жердегі негізгі аймақтар, яғни көп адамдар көп шоғырланатын парктық, саябақтың аймақтары, гүлзарлар, яғни одан кейін буферлік аймақтар бар, біздің мал көп жайылатын, одан кейін барып қоражайлар, соның барлығы қазір көктемгі жұмыстар толық жүргізді, күзгі жұмыстарын қазір аяқтаудың үстіндеміз қазір, яғни ол толығымен орындалатын болады. Енді бұл жердегі енді тағы да бір негізгі көрсеткіштеріміздің бірі, яғни инвестиция ауыл шаруашылық саласында, агроөнеркәсіп саласында салынатын инвестиция. Бұл жерде биылғы 14 жоба жалпы 11.6 миллиард теңгеге 14 жоба жоспарланған, соның қазір 9 миллиард инвестициясы тартылып осы күнге дейін қазір жобалар жүзеге асып жатыр. Жылдың соңына шейін оны да құдай қаласа толық жеткізетін боламыз. Яғни бұл жердегі негізгі бағыттарымыз, яғни құс шаруашылығында қазір бір үлкен бір жоба басталып жатыр, яғни құс етін өндіру. Сонымен қатар сүт тауарлы фермалары бар, одан кейін басқа да біздегі бар құс фабрикаларын модернизациялау, яғни оның көлемін көбейту, одан кейін жылыжай кешендерін салу, одан кейін қайта өңдеу кәсіпорындарын құру жаңадан, және де оның барларын кеңейту, яғни осы бағыттағы инвестициялық жобалар біздегі жүзеге асып жатыр. Сонымен қатар енді өздеріңіз білесіздер, біз барлық жерде айтып жүрміз оны, Бозарық индустриалды аймағы бізде қазір құрылып жатыр, оның инфрақұрылымын тарту жұмыстары жүргізіліп жатыр. Яғни бұл жердегі негізгі мақсат осы өңірдегі, яғни Түркістан облысы бар, Жамбыл облысы бар, сонымен қатар Өзбекстан, көршілес Тәжікстан елдеріндегі ауыл шаруашылық өнімдерін шикізат күйінде, яғни дайын шикізат күйінде қабылдап, осы жерде қайта өңдеп, оны сұрыптап, соны экспорттық әлеуетін арттыру, яғни осы бағыттағы салынып жатқан инвестициялық жобалардың бірі, яғни Бозарық бізде индустриялық аймағы. Қазіргі таңда
6 жоба жүзеге асыруға өзі дайын тұр. Қазір инфрақұрылымдар жұмыстары газ аяқталуымен, сонымен қатар ол жұмыстар осы биыл кейбір жұмыстар басталды, жерді тегістеу, оны дайындық жұмыстары келесі жылы қарқынды түрде олар жүргізілетін болады. Сонымен қатар мынау жылыжай салу шаруашылығын дамыту мақсатында осы индустриалды аймақ құрылып жатыр, оның мәртебе тұрғын алабынан бұл жердегі енді негізгі бұл жылыжай шаруашылығын құрудағы негізгі мынау қызықтыратын мемлекеттік қолдау бар. Біздегі мынау 25% инвестициялық шығынын субсидиялау. Бұл жердегі мынау қазіргі таңда министрлік тарапынан сол өзгерістер енгізу жоспарланып отыр оған. Соған қазір мынау кәсіпкерлердің тарапынан сол осы бағытта өзгерістердің яғни мынау кейбір кәсіпкерлерге тиімсіз өзгерістер болатын болса соны дұрыс бағытта қайта қарауды ұсынып отыр. Соны сол бойынша да біз министрлікке, салық министрлікке ұсынысты бірге жолдап жатырмыз. Яғни бұл жердегі мынау негізгі мынау оған қызығушылық танытатын, қызығушылықты тартатын, тартымдылығын ұлғайтатын нәрсе сол мемлекеттің қолдау шаралары. Сондықтан осы бағытта біз жұмыстар жасап отырмыз. Шымкентте 77.7 мың бас ірі қара, 15.8 мың бас жылқы бар. Сонымен қатар 89.2 мың бас уақ мал мен 757 мың тауық бар. Профилактикалық шаралар: ауызсу ауруы 70%, сібір жарасы 77%, қарасан 69%, надулярды дерматит 75% орындалған. Қалалық клиникалық ауруханасында оториларингология бөлімшесі ашылды. Енді құлақ мұрын ауруларын емдеуде жергілікті халаттылар бұрынғыдай науқастарды Алматы мен Астана қаласына жібермей-ақ өздері сауықтыра алады. Бөлімшенің жай-күйіне шік әлеуеті қалай? Бөлімше 20 орынға лайықталған, 2 дәрігер, 22 медбике бекітілген. Дәрігерлер құлақ, мұрын, тамақта кездесетін ауру түрлеріне диагностикалық тексерулер жасап, толық емдеу жұмыстарын жүргізеді. Тіпті 8 түрлі ота түрін де осы жерде жасай береді. Ал мынау біз қазір тұрған жаңа ғимаратқа 2014 жылы 270 төсек орынға арналған аурухана болып жаңадан құрылған. 270 орынға арналған аурухана болып жаңадан құрылған. Ал қазіргі таңда аурухананың төсек орын қоры 315-ке жетті. Осы мынау Түркістан облысы мен Шымкент қаласының бөлінуіне байланысты бізде осы қалада көптеген бейінді мамандарға сұраныс пайда болды. Сонымен біз мынау 2000-ші жылдың басынан бастап бүкіл педиатриялық көмекті осы қалалық балалар клиникалық ауруханасына орталықтандыру жұмыстарын бастап кеттік. Қазіргі таңда бүкіл орталықтандыру жұмысы аяқталды десек те болады. Өйткені жаңағы біздің науқастардың ішінен сұранысқа пайда болған барлық бейіндерді аштық. Соның ішінде мынау құлақ мұрын тамақ бөлімшесі, отоларингология дейміз медицина тілімен. Қазіргі таңда біздің науқас балаларымыз Алматы, Астана, мынау Тараз қаласындағы орталық ауруханаларға барып емделуде. Сол себептен алғаш рет осы балалар ауруханасында 20 төсек орынға арналған бөлімше ашылды. Бөлімше, жаңа айтып өттім, сұраныс пайда болғандықтан ашылып отыр. Сонымен қатар былтыр жергілікті бюджет есебінен микроскоптық қондырғы алған болатынбыз. 250 миллионға осы микроскоптық қондырғы арқылы қазір құлағының және мынау тамағының, мұрынның аурулары бар науқастарға оталар жасалуда. Қазір ол бөлімшеде 2 дәрігеріміз бар. Екеуі де жоғары категориялы дәрігерлер. Бір дәрігеріміз Ресей Республикасындағы Пирогов университетін аяқтап келген, бір жыл түрік мемлекетінде стажировкадан өткен мамандар. Қазіргі таңда күніне бұл бөлімшеде 15 пен 20-ның аралығында науқастар емделіп жатыр. Ал бұған дейін ауруханада тек қана мынау отоларингология бейіні ғана болған. Қазіргі таңда сұраныс болуына байланысты бөлімшені үлкейтіп аштық. Және сонымен қатар мына аурухананың бюджетінен, үнемделген бюджетінен қажетті құрал саймандар дейміз ғой. Жаңа ота жасағанға қажетті құрал саймандар алынып, қазіргі таңда сәтті жұмыс жасап жатыр.
Әбдібек Матаев Шымкент қаласында тұрады. Қызының дертіне ем іздеп Алматыға барған екен. Шымкентте құлақ мұрын ауруларын емдейтін бөлімше ашылғанын естіп, кері қайтыпты. Қуанып тұр, жүзінен байқалады. Қызымды алып келіп отырмын, осы Шымкент қаласының Алғысай балалар емханасына алып келіп отырмын. Алдын Алматыға алып барған, шай портал тұттық, ол жаққа алып бардық. Ол жақта жатқызамады, алып қайтты қайтадан. Неге? Неге онда қабылдамады да жатқызалмай алып қайттық. Енді Құдай қаласа осы Шымкентке портал тапсырғанбыз. Порталдан кейін енді бір аптаның ішінде шықты Құдай қаласа. Міне қызымызды жатқыздық. Алла шипасын берсін Құдай қаласа. Шипаланған дейді ғой, көреміз енді. Бірінші рет ашылып тұр Құдай қаласа осы Лора отделениесі бір жерде ашылып тұр екен. Енді не дейміз? Енді бұдан кейін бармайсыздар. Алматыға енді бармайтындай болдық өзіміз де енді. Барып сандалып қайттық бекерге. Енді гүлдене берсін Құдай қаласа. Осы Шымкентте ашылған Лора отделениесі ашылған екен. Гүлдене берсін. Елімізде құлақ мұрын аурулары жасарып барады. Бұл дертке шалдыққан науқастар саны да артып отыр. Бөлімшеде дәрігерлер шұғыл және жоспарлы түрде емделетін науқастарды қабылдайды. Елімізде жолаушылар тасымалының мәселесі күн тәртібінен түскен емес. Әсіресе темір жол арқылы қатынайтындар пойыздарда қызмет көрсету сапасы төмен дегенді жиі айтады. Осы мақсатта көлік инспекциясы мен Шымкент адалдық алаңының өкілдері Алматы-Ақтөбе бағытындағы пойызға рейд жүргізді. Олар сапар шегушіге жасалған жағдайды бақылады. Нәтижесінде 30-дан аса олқылық анықталып, жауаптылар айыппұл арқалады. Пойыздардың халыққа қызмет көрсету сервисі тексерілді. Көлік инспекциясы мен Шымкент адалдық алаңы мамандары Алматы-Ақтөбе бағытындағы пойызда болды. Ондағы ішкі жағдайды және жолаушыларға көрсетілетін сервисті бақылады. Кеткен кемшіліктер үшін жауаптылар айыппұл арқалады. Жолға шығатын жолаушы алдымен транспорттың қауіпсіз түрін таңдайды. Әсіресе алыс жаққа сапарлататындар шойын жолмен қатынағанды жөн көреді. Жолаушылар вагондарда қызмет көрсету сапасы бұрынғыдан жақсарған айтады. Алайда кемшіліктің бар екенін де жасырмайды. Сабын кейгізе қояды, туалетін бумага кейгізе қойылады, кейгізе қойылмайды. Осы кезде көп жүріп жүрміз де былай ары бері. Иә, сіздер туалетін бумага қоймайсыз ба? Сабын қоймайсыз ба деп айтып отырық. Ол кезде қойып отыр. Бұрын әжетханан жәнен алуға алмауға тұрсатын едік да. А қазіргі жағдайда әжетхана мына жақ бәрі бірдей таптаза қазір. Осы жолы бүгінгі айтсам, бүгін таза. Ешқандай иісте, іштеме де жоқ. Өткенде бір мінгенде әжетханан жәнен сасы, қағаздар шашылып, іші таза емес сондай болған. А бүгінгіде таза. Осы батыс пойызбен қайтып баратырмыз. Енді осы неге бригадирлерге, проводникке айтатын алғысым шексіз. Бұрынғыдан мықты жасарған вагондары, сабын туалетінде бәрі бар. Таза, риза болып қайтарда да осы пойызға билет алып қайтып баратырмыз. Ал жол серіктер болса, пойыздардағы жағдайдың бұрынғысынан жақсы екенін айтуда. Мәселен, әр вагонда бұрын соңды болмаған шаңсорғыш, тоңазытқыш, қысқа толқынды пеш сынды техника қойылыпты. Сондай-ақ интернет желісі де тартылған. Біздің мына сервисіміз шамалы болса да жақсарып келе жатыр. Бұрынғыдай жаңағы пылесос дегендер болмайтын еді. Соңғы жылдары міне пылесос беріп көзіміз ашылып жатыр. Бұрын холодильниктер болған жоқ, холодильнигіміз бар, пылес микроволновкамыз бар, пассажирларға деп арнайы әдейі берген бізге. Сосын мына пастель жағы да пассажирларға ұнайды деп ойлаймын. Ешқайсы жалып жасап көрген жоқ, соңғы жылдары ешкім әкетіп сап атқан жоқ. Вагондарда тоқ бар, біз өте ризамыз, пассажирларымыз да риза. Уақытында әйтеуір соткамыз зарядтаймыз. Жаңағы не Wi-Fi бар мінекей, Құдайға шүкір. Тек бірақ Wi-Fi временно колл-центрға звондады, өздері кінә өздерінен. Пассажир бала таңертең қосқысы келмеді, қоса алмады. Оны колл-центрі өздері айтты. Их не, короче, проблема бізден емес. Бізден қосылып тұр мінекей. Рейд барысында көлік инспекциясы мен Шымкент адалдық алаңының мамандары пойыздарда жолаушыларға көрсетілетін қызметтің сапасын сынға алды. Себебі жолаушыға берілетін заттар мен ыдыстар бекітілген қағидаға сай емес. Нәтижесінде 30-дан аса қағида талаптарын бұзушылығы анықталды. Енді жауапты өкілдер 35 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде айыппұл төлейді. Шымкент арыс телімінде Алматы-Ақтөбе бағытындағы жолаушылар тасымалдау пойызына қатысты
жол бойындағы жолаушыларға көрсетілетін қызметтің сапасына бақылау жүргізілді. Қазіргі таңда тексеру аяқталды. Тексеру нәтижесі бойынша 30-дан жоғары бұзылушылықтар анықталды. Бұлардың бәрі қағиданың талаптары, осы қағида талаптарын бұзған үшін заңды тұлғаға хабарлама жолданып, ол кісілерді шақыртылып, жаңадай айыппұл салынатын болады. 571-ші баптың 4-ші тармағына сәйкес әкімшілік құқық бұзушылық кодексі. Бұл енді жол бойында тексергеннен кейін, бұрде қайталану фактілері бойынша бұрде бап қарастырылмаған. Әр шыққан сайын сол бұзушылық қайталанып тұрса, біз міндетті түрде оны қайттан жазып, қайттан айыппұлын сала береміз. Солай. Өйткені бұрде жаңадай орысшалап айтқанда повторность дейді ғой. Повторность нарушение деген жоқ та. Бұл қағида талабын бұзғаннан кейін, мысалға автокөлікте де мысалы ремень бір рет тақпаса, келесі жол тағы да тақпаса айыппұл салына береді ғой. Сол сияқты бұл да жол бойында тексерілгеннен кейін сондай. Енді айыппұлдың жалпы жаңағы неде әкімшілік құқық бұзушылықтар кодексінде көрсетілген 35 айлық есептік көрсеткіш. Егер жаңағыдай өз бұзушылықтарын мойындап 7 күнде төлейміз десе, қысқартылған түрде 35 айлық есептік көрсеткіштің жартысын салынатын болады. Айта өтейік, жолаушы пойыздарының қызметін көрсету сапасын жоғарылату акциясы алдағы уақытта жалғасын табатын болады. Шымкенттегі Әл-Фараби атындағы ғылыми әмбебап кітапханасын Александрияға айналдырғымыз келеді. Мәдени ұжым басшысы осылай деп ниетін жеткізді. Ұлы ғұламаның атын алғалы биыл екінші рет республикалық ғылыми көпшілік конференция ұйымдастырып жатқаны да сондықтан екен. Әл-Фараби кім десе, еліміздің әрбір азаматы жауап бере алады, бірақ оның тың тарихын мектепте оқытпаған өмірін білетін екі адам болса, соның бірі Жақып Алтаев. Қазақстандағы жалғыз фарабитанушы ғалым. Оның айтуынша, ұлы ұстаздың еңбектерін аударып, Еуропаға жеткізген еврейлерге алғыс айту керек. Күллі құрлықтың Фарабиді мойындап, Аристотельден кейінгі екінші ұстаз етуі түркі жұртының абыройы. Бұл жерде мен айтуым керек, мына еврей ғалымдарына үлкен рахмет айтуымыз керек. Шындығында да мына Александриядан ығыстырылып келген ғалымдар, олар өздерімен бірге қол жазбаларды алып келген. Олар көбісі мұсылмандықты қабылдаған. Одан араб тілін олар меңгерген. Сол араб тілін меңгеріп, сол араб тілінен олар көп жаңа латын еврей тілдерін аударып, оны кейін Еуропаға таратуға бірден бір атсалысқан соң. Енді бұл бірінші Бағдат қаласында дом мудресі, яғни даналық үй дейді, сонда шығыс перипатетиктері, Алькин дейм, Адия, одан кейін Фараби енді жас кезінен бастап, мына отарда туған екен, жас кезінен бастап көптеген қалаларды аралап, сол Фараби Бағдат қаласына келіп тоқтайды, сонда 20 жылдай тоқтап, сол осы перипатетиктер мектебінде болды. Бүткіл грек антикалық еліндік мәдениетті айтып меңгеріп отырсыз. Бұл кісі енді бірнеше біздегі мәліметтер бойынша 70-ке жуық тіл білген деген мәліметтер бар. Мен енді алғаш кезде оған сенбеген тұрмын. Кейін жүре келе көзім жетті. Шындығында да ол кісі өте көптеген тілдерді білген. Әсіресе мынау грек тілін, парсы тілін, араб тілін, түрік тілін өзінің ана тілі айтайық. Және көптеген тілдерді айтайық. Міне сондықтан да бұл жөнінде мен тағы айтайын дегенім, олар 1700-8 ғасырларда біз білеміз, мына испандық, арабтық Испанияда, Африка, бұл Аббасидтер халифатының қол астында 7-8 ғасыр олар болды. Сол жерде Кордова университеті, сол жерде мұсылман ғалымдар тұңғыш, да? Тұңғыш рет, одан кейін жаңағы еврей ғалымдары, Александриядан келген, бұлардың бәрі сол Аристотельдің еңбектерін, яғни бұны шығыс перипатетиктер жаңағы Алькинде, Әл-Фараби ибн Рушд аударды ғой. Соны бұлар латын тіліне, еврей тіліне аударып, жасырын жолдармен айтайық, Еуропаға тарады. Бұл жөнінде осы 2010 жылы ЮНЕСКО-да Парижде болды. Үлкен Әл-Фараби және Еуропалық Ренессанс деген Олжас Омар Сүлейменов сол кезде елшілікте болып жүрген кезде мен қатыстым. Қазақстан 3 адам қатысты. Сонда үлкен әңгіме болды. Олар еуропалықтар мойындады. Шындығында да Әл-Фарабидің көп қолжазбалары Парижде, Германияда, Америкада, Англияда, Ватиканда, Испанияда, Италияда, бәрі сол жақта. И Түркияда, Стамбул мен Анкара университеті Баязит кітапханасын айтайық. Бәрі сол жақта. Бізде енді университетте мен енді осы жұмыс істегелі біраз қолжазбаларын біз алып келдік.
алып келдік, ол бізде бар, 300-400-ге жоқ та, Фараби туралы жалпы қозы. Әл-Фараби мұрасы өркениет қазынасы көшпелі ғылыми конференциясына еліміздің ірі қалаларынан белді ғалымдар жиналған. Бағдарлама бойынша 10 зерттеуші баяндама оқып студенттер мен оқытушыларға тың деректер ұсынды. Ал түстен кейін қатысушыларды тосын сый күтіп тұрған еді. Әл-Фараби мұрасы өркениет қазынасы деген тақырыпта үлкен республикалық конференция ұйымдастырып өткізіп отыр. Бұл конференцияға Қазақстанның түкпір-түкпіріндегі Фараби танушы ғалымдар келіп қатысып отыр. Өздеріңіз көріп отырғандай, осы дәл қазіргі елдегі бірден бір Фараби танушы ғалым Жақып Алтай ағамыз келіп отыр. Әсет Құранбек келіп отыр, Дәулет Раев келіп отыр. Болат Құрғанбеков ағамыз Астанадағы Евразия ұлттық университетінен, Алматы қаласындағы Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінде Фараби тану ғылыми зерттеу орталығы бар. Сол зерттеу орталығының бір топ ғалымдары келіп, осы бүгінгі біздің конференциямызға қатысып отыр. Конференцияны өткізудегі негізгі мақсатымыз осы Әл-Фараби кітапханасын Фараби тану, бірден бір Фараби тану орталығына айналдыру, мынау Александриядан кейінгі екінші кітапхана қылу біздің негізгі мақсатымыз. Сондықтан да бұл жыл сайынғы дәстүрге айналып отыр. Осындай конференцияны өткізу, білесіздер, Әл-Фарабидің трактаттары, ғылыми зерттеу еңбектері, ғылымның барлық саласына ол кісі барған, сол ғылымның барлық саласын қамтыған тұлға екендігін, қанша уақыт өтсе де, қанша ғасыр өтсе де, Әл-Фарабидің ғылыми мұралары ескірмейтіндігін қайта уақыт өткен сайын біздің өскелең ұрпаққа, біздің болашағымыз үшін үлкен әсері бар, үлкен ықпалы бар екендігін таныту. Кітапханамызды Фараби тану орталығына айналдыру, оқырмандарымызға осы Фараби тану саласы бойынша үлкен-үлкен жаңа ақпараттарды, зерттеу еңбектерді ұсыну болып табылады. Бағдарламамызда негізгі, бүгін қазіргі конференциямызда, бағдарламамызда 10 баяндама бар, ал енді бұл түске дейін, түстен кейін тағы да баяндамашылары бар. Сондай-ақ жергілікті біздің Мұхтар Әуезов атындағы Оңтүстік Қазақстан университетінен Оңтүстік Қазақстан мемлекеттік педагогикалық университетіндегі тарихшы ғалымдарымыз, философ ғалымдарымыз қатысып отыр. Сондай-ақ бүгінгі конференцияда біздің қол жеткізген тағы бір жаңалығымыз Жақып Алтай ағамыз ғылыми кеңесшілігімен, сондай-ақ Сергей Азимовтың режиссер етуіменен, сол кісілердің ұйымдастыруымен, сол кісілердің жасаған кинофильмі біздің Шымкентке келіп отыр. Ол кинофильмді тек біздің кітапханамызда ғана оқырмандарымызға, осы қала қонақтарына біз көрсете аламыз. Бұл кинофильм тек біздің кітапханамызда ұсынылады. Авторлардың рұқсатыменен. Кітапхана ұжымы дамуын тоқтатпайды, алдағы уақытта ғылым мен білімге, идеологияға үлес қоса береміз деп отыр. Акциздерді әкімшілендіру жұмыстары қарқынды, мамандар жоспарды 100%-дан асырып отыр. Шымкент қаласы бойынша мемлекеттік кірістер департамент тарапынан жоспар 68,5 миллиард теңге болатын. Ағымдағы жылдың 9 айында 87 миллиард теңге түсіп, жоспар 127%-ға орындалған. Бұл өткен жылдың тиісті кезеңімен салыстырғанда 217%-ға артығымен орындалған. Өткен жыл көрсеткіш едәуір төмен. Сонымен қатар алкоголь, темекі, мұнай өнімдерінің заңсыз айналымын реттеу жұмыстары да қарқынды. Жыл басынан бері 159 мыңдан алкоголь өнімдері тәркіленіп, айналымнан алған заңсыз айналымға түскен 3364 тонна мұнай өнімі тәркіленді. Акциз белгісі жоқ темекі өнімдеріне көптеп анықталған. Ағымдағы жылдың 9 айында 41145 қорап темекі заңсыз айналымнан алынған. Қазіргі таңда жыл басынан аксиздер, білесіздер, лицензия жаңағы алкоголь өнімдеріне сату үшін бөлшек саудада рұқсат қағаз лицензия керек. Соны әкімшілендіру салда барысында жыл басынан бері 285 дана алкоголь өнімдері жаңағы лицензия берілді. Ол былтырғы жылмен салыстырғанда 245%-ке көп екенін анықталып отыр. Шымкентте кәсіпкерлерді бопсалаумен айналысқан қылмыстық топ ұсталды. Олар жәбірленушілерден Toyota Camry 70 маркалы автокөлік пен iPhone 13 Pro Max маркалы ұялы телефонды күшпен қорқыту арқылы алып қойып қайтармаған. Бұл туралы екі кәсіпкер полиция департаментіне арызданған.
Қалалық полиция департаменті ұйымдасқан қылмысқа қарсы күрес басқармасының қызметкерлері күдіктілерді жедел іздестіру шараларына кірісіп, екі азаматтың жеке басын анықтады. Екі азамат та жергілікті тұрғындар, біреу бұрын бірнеше рет сотталған, күдіктілердің біреуі тұрғылықты мекен жайында сыбайласы қалада қонақ үйлерінің бірінде қолға түсті. Олардан жәбірленушілердің мүлкімен қоса екі аңшылық пышақ, 160 дана оғы мен пневматикалық тапанша, 21 дана оғымен бірге АК-47 автоматы және Макаров тапаншасы қабы тәркіленді. Қазіргі таңда күдіктілер қамауға алынған. Аталған жайт бойынша Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 194-ші бабы 4-ші бөлігімен қылмыстық іс қозғалып, тергеп-тексеру амалдары жүргізілді. Күдіктілердің басқа да қылмысқа қатысы бар жоқтығын жедел өкілдердің көмегімен анықталу жүргізілді.